көрінде бірақ үйде ашып қайтып екі сағат айналып тұрып алады. Екі маскадан салып бердік, простой маскалардан әлгі шыт материалдан тігіліп. Ыстық, терлеп кетем кейбір кезде. Эха бола ма, немесе ағайдың дауысы жоқ болып кетеді. Содан кейін қайтадан сұраймыз, тағысылы болмай қалса, сол жақ қиын түсінбей қаламыз ағай не айтқан. Үйде отырып сабақ бергеннің артықшылығын көрмедім. Тамыз қарбалас айы. Осы мезгілде ата-аналар жаңа оқу жылына қамданып, кітап дәптерлерін сайлап, мектеп формасын алып жататын. Ал биыл оның орнына интернет пен гаджеттерін дайындауға мәжбүр болды. Себебі карантин. Өткен жылдың 4-90-да оқушылар қашықтан оқудың машақатына біраз ет үйреніп қалды. Ұстаздар да тәжірибе жинап, IT сауаттылығын жетілдіретін курстарға қатысқан. Қашықтан білім берудің кемшін тұстарын аңғарған министрлік заңға бірнеше өзгеріс енгізді. Енді бастауыш сыныптар қатаң санитарлық талаптарды сақтай отырып, сабақты мектеп партасында оқуға мүмкіндігі бар. Кезекші сыныптар бойынша айтатын болсақ, әрине де бұл кезекші сыныптар дәстүрлі форматта оқиды десек те, бұл жерде бірнеше өте қатаң талаптар біз қойып отырмыз, өйткені бізге ең бастысы қауіпсіздік мәселесі. Сондықтан біріншіден үзілістер әртүрлі уақытта болады, сабақ басталуы да әртүрлі уақытта болады. Екіншіден 40 минутке дейін сабақ өзінің ұзақтығы 40 минутке дейін болады деп отырмыз. Санитарлы талаптарды қатаң сақтау керек. Балалар бір кабинетте ғана оқитын болады, басқа кабинеттерге әдеттегідей бір кабинеттен басқа кабинеттерге барып оқытуға бүгін біз жол бермейтін болып шештік. Дәл осы кезекші сыныптарда елімізде 530 мың бала білім алуда. 2,16 миллионы үйде отырып дәріс тыңдайды. Сондай-ақ тағы бір ерекшелік оқушы саны аз. Шалғай ауылдардағы мектептер штаттық режимде бұрынғыдай екі ауысыммен оқи береді, деді Аймағамбетов. Мұндай уақытты еліміздегі 202 мың оқушы сезіне алады. Әдетте көпшілік ауылдарға әндет жоламайды деп ойлайды. Себебі ауасы таза, адам саны шектеулі. Ондағы балалар пандемияның не екенін білмеуі де мүмкін деген ойда қаласың. Ауыл мектебінің тыныс-тіршілігімен танысу үшін Қаратал ауданындағы Шалғай мектебінің біріне ат басын бұрдық. Таңғы сағат 7:40 біз дәл қазір Қаратал ауданына қарасты Шалғай ауылдардың бірінде орналасқан Жамбыл атындағы орта мектебінің алдында тұрмыз. Бұл мектепке үш ауылдан оқушылар қатынап оқиды. Дәл қазір мына менің жанымда тұрған автобуспен сол Шалғайда тұратын балаларды алып келеді. Енді біз түсірілім тобымен сол процесті бірге тамашалайық. Көлік іші тап-таза. Санитарлық талаптар толықтай сақталған. Антисептиктен молынан. Көлік жүргізушісі Қажмұхамет аға балалардың қауіпсіздігі үшін бетпердемді тастамаймын дейді. Толық адаммен келетінбіз қазір енді. Мына жағдайға байланысты. 12 бала алып келеміз. 2 бөліп 3 бөліп алып келеміз. Қажмұхамет ағаның автобус тізгіндеп жүргеніне биыл 10-шы жыл. Тастөбе ауылдық округіне қарайтын үш елді мекен Ескі Бірлік, Агрофуд және Бесағаштан таңертең бірнеше рет, түстен кейін бірнеше рет оқушы тасымалдайды. Сөмкелері өздерімен бірдей бүлдіршіндер автобусты көре сала жүгіреді. Бірінің ата-анасы сәттілік тілеп шығарып салса, енді бірі өздері келе жатады. Ауыл тұрғыны Алтыншаш Байболатованың баласы 4-ші сыныпта оқиды. Өтініш жазып, қызын кезекші мектепке берген. Себебі қашықтан оқытуда көп қиындық туындаған. Мұғалім сияқты оқытамаймыз. Айтыр тырысып оқытып шықтық айтыр. Шамамыз келгенше. Бірақ мектеп әрине дұрыс балаларға. Ұстаздың қадірін ата-аналар жақсы түсінген. Пандемия олардың еңбегіне құрметпен қарауды үйретті. Автобустағы әр оқушының бетінде тұмша. Бірінің жүзі шаршаңқы болса, енді бірі мектепке асығып бара жатқаны білінеді. Бірнешеуін әңгімеге тарттық. Астамен ыңғайсыз емес па? Жоқ, ыңғайсыз емес, ыңғайлы. Қош, демалған қиын ғой негізі. Жүгіріп, мысалы, ойнасаң кішкене шаршақ боласың, тамақ жей алмайсың, ыңғайсыз ғой? Ыңғайсыз емес, айбат. Ыңғайсыз. Ыстық, терлеп кетем кейбір кезде. Қандай ойындар ойнайсыңдар? Ду ойнаймыз. Тығылмақ ойнаймыз. Қандай ойнайсыздар? Қуал аспақ, ара қашықтық сақтап ойнаймыз. Қабағымды қарап болған соң кейін әкем қойбауға шақырады.
Біраз уақыт қойбаға сыйыр өрістен келгенше дейін қойбаға тұрам. Ауыл баласы мектепте қатаң режим сақтағанымен, үйде достармен емін еркін асыр салып ойнайтына сезіліп ақтыр. Президенттің өзі балаларда бос уақыт болу керек деген еді жолдауында. Қауіпті деп төрт қабырғаға қамап қойу арқылы оның балалығын ұрлайсыз. Ауылдың қаладан артықшылығы да сонда болса керек. Сыныпқа кірмес бұрын мейірбеке оқушылардың дене температурасын міндет түрде тексеріп барып кіргізеді. Егер баланың дене қызуы жоғары болса, үйіне қайтарады. Арғарай жолдамамен аудандық емханада ПТР тест тапсырып, диагнозын анықтайды. Егер ағзада вирус болса, байланыста болған адамдар карантинге жіберіледі. Жамбыл атындағы орта мектебінде 280-ге жуық оқушы бар. Бала саны 200-ден көп болғандықтан штаттық режимде жұмыс істемейді. Тек кезекші сыныптар ғана келіп оқиды. Бұрын 5 сағат сабақ беретін бастауыш сынып жетекшілері қазір тәулігіне 12 сағатқа дейін жұмыс жасайды. Себебі бір сыныпты екіге бөліп тастаған. Жаңа әдіске бейінделіп келе жатқан мұғалімдер бастапқыда қиналғандарын жасырмады. Болған өзіміздің мамандық болғаннан кейін бала шағамыз, отбасымыз бәрі түсінеді бізді. Енді кішкене шаршау болса да, бірақ өз мамандығымызды жақсы көргендіктен біз құлшынып тұрамыз. Осы мұғалімдік жұмысымызды істеуге мектепке асығып тұрамыз енді. Кезекші сыныптардың тағы бір ерекшелігі бір партада бір оқушы ғана отырады. Араларында 2 метрлік қашықтық сақталуы дейіз. Жалғыз отыруға оқушылар үйренісе алмаған секілді. Айсыл деген қыз отты. Біз бірімізге көмектесеміз. Сабақта бірге оқимыз. Бірге ойнаймыз. Ол түстен кейін екінші топта оқиды. Иә. Сосын бір-біріне көмектесесіңдер ма сабақта? Кейбір кезде көмектесеміз. Диктант жазғанда, бақылау жазған кезде көшірмеге бере ме саған? Кейбір кезде көшірмей. Енді қазір көшіремесің ғой, ешкім отырмайды жанында өзің. Ұқпайсыңдар? Жоқ. Министрліктің бекіткен қағидасы бойынша әр сыныптың қоңырауы әртүрлі уақытта соғылады. Бұрынғыдай ортақ үзіліс жоқ. Демалуға берілген 5-10 минутта оқушылар арақашықтық сақтап ойнауы тиіс. Балалар үшін заңдылықтарды есте сақтау қиын. Алайда күнде қайталау арқылы ұстаздар бұл дағдыны да әдетке айналдырып келеміз дейді. Аталмыш мектеп шалғайлығына қарамастан аудан бойынша білім көрсеткіші жоғары. Биылғы түлектер ОБТ-ға дайындықты бастап кетті дейді мектеп директоры. Енді биылғы оқу жылында бізде 11 сыныпта 6 оқушы аяқтады. 6 түлек ұшырдық мектептен. ОБТ-ға қатысты 4 оқушымыз. 4 оқушымыз қатысып, 83 балмен алдыңғы орындарды елендік. Былтырғы жылда да 86% бергенбіз. Яғни 80-нен төмен түсіп жатқан жоқ біз ОБТ бойынша. Енді Құдай қаласа да биыл 6 оқушымыз тағы да 11 сыныпта оқып жатыр. Сондай балдарға жетеміз деп үміттенеміз. Соған біз жұмыс жасап жатырмыз. Ауылдағы жоғары сынып оқушылары қашықтықтан білім алады. Аудан онлайн мектеп Білімленд платформасын таңдап алған. Әр оқушының жеке паролі мен логині бар. Ата-аналары kundelik.kz сайтына кіріп, баласының үлгерімін көріп отырады. Одан бөлек Zoom арқылы да сабақтар өтіп тұрады. Ауылдық округтің бір жерінде интернет жақсы тартса, енді бір бөлігінде тым баяу. Дәл осы ауылдан кішкене шалғайырақ Ескібірлік деген сияқты шағын елді мекендер. Ол жерден бізге қиындау, олар бізге қосылған қиын. Ал енді ауылдың өзіндегі отырған балалар емін-еркін қосылады. Ал ана балалар кішкене тапсырманы кешігіңкіреп береді, бірақ тапсырма орындалады. Ауылдағы ұстаз қашықтықтан оқыту дәстүрлімен салыстырғанда ыңғайсыз, күрделі дейді, тіпті атмосфераның өзі бөлек. Әйел адам болғандықтан үй шаруасына араласып кетесің, балаларың кедерік келтіреді дейді Гүлмайра. Үйде отырып сабақ бергеннің артықшылығын көрмедім. Енді мектепте жүргеніміз жақсы ғой. Бір уақыт жаңағы оқушылармен етене араласып, жаныңды беріп сабақ бересің ғой. Үйде отырсаң қиындық, енді жан-жақ атмосфераның өзі кішкене қиындық туындатады екен. Ауылдағы сапардан түйгеніміз пандемияның сесі бұл маңға да келіп жетті. Бетперде, арақашықтық, санитайзер. Бұрын кинодан ғана көретін кадрлар қалыпты көрініске айналарын ешкім білмеді.
Эпидахуалы жақсы шалғайдағы мекендердің өзі осылай жасап жүрсе, облыс орталығы Талдықорғанда қалай болды екен? Бұл сұрақтың жауабын білу мақсатында ең үздік мектептердің бірі Ломоносов атындағы 5-ші мектепке бардық. Орыс қазақ сыныптары аралас білім ошағының алдында балаларын күтіп, топырлаған ата-ана, кезегін күткен оқушылар. Кіреберістен санитарлық туннель, термометрін ұстаған мейірбике күтіп алады. Ары қарай мұғалімдер оқушыларды тіз қатарынан түсіп алып, сыныпқа тартады. Бұл жерде де қоңырау әртүрлі уақытта соғылады. Қайтарда артқы есіктен шығады. Мектепте 82 сынып бар. Оның әрқайсына сабақ кестесін құрудың өзі үлкен жұмыс. 174 ұстаз күндіз түні дамылсыз еңбек етуде, дейді мектеп директоры. Ұлттық бірыңғай тестке жоспарлы жұмысты бастап та кеттік. Дайындық жұмыстарын егер карантиннің жағдайы жақсарса, бұдан да жақсарса, біз оқушыларды санитарлық талаптардың қатаң сақтай отырып, мектеп қабырғасында да группаларға бөліп дайындаймыз деген жоспарлар бар. 11-ші сыныптарды. Директордың сөзіне сенсек, әлеуметтік жағдайы төмен және көпбалалы отбасына барлық қажетті көмекті берген. Ғаламтор техника тапшылығына қатысты мәселе жоқ екен. Ал қаладағы мектептердің бірінде екі баласы оқитын Гүлнар Тасболатова қашықтан оқыту жүйесіне платформаның жұмысына көңілі толмайды. Себебі түсініксіз шала шарпы жасалған, дейді. Түске дейін де кей сабақтар басталып кетіп жатқандықтан, шыны керек жай кешкісін болмаса, бұлай бос уақыттар жоқ деуге болады. Сол сабақ енді ғана басталып жатыр ғой, соның өзінде бізге қиындау отыр. Енді алғашына індет бітпей, осылай үйде отырып оқи берсек, вообще қиын бола ма деп жатырмыз. Балалардың өздері айтып жатыр, біз мектепке барып оқығанымыз дұрыс болар еді деп. Үлкен қызы Сара 7-ші сыныпта. Білімленд платформасымен 3-ші күн жұмыс істеп жатыр. Бір пәннен төмен бағалы бүлгерді. Себебі сабақты дұрыс түсінбеген. Алгебрадан солардан қиын. Кейде түсінбей қалсақ, балалармен өзіміз видеозвонокпен жасаймыз, бірақ бәрібір жақ бізге қиын болады. Тақтаға шығып жасаған жақсырақ. Эхо бола ма, немесе ағайдың дауысы жоқ болып кетеді, содан кейін қайтадан сұраймыз, тағысылы болмай қалса, сол жақ қиын, түсінбей қаламыз ағайыне айтқан. Біздің сыныптағы жарты бала кіреді, жарты балалар кіре алмай қалады, солай. Олар WhatsApp-та отырады. Ағай кіре алмай қалдық деп жазады, а жартылар кіріп отқандар сол жақта түсініп алады. Әр сабақтың өзінің группасы бар, сол жақта ағайлар түсіндіреді, жазады. Ата-аналардың бірыңғай платформа жоқ деп шамдануына да негіз бар. Бұл мәселені президент Қасым-Жомарт Тоқаев та жолдауында қадап айтқан еді. Қашықтан оқыту ісін ұйымдастыруда үкіметтің жіберген қателіктерін жақсы білеміз. Ашығын айтқанда әлі күнге дейін нақты бір онлайн платформа жоқ. Мұғалімдер, оқушылар және ата-аналар күндіз-түні WhatsApp-тан бас көтермейтін болды. Толыққанды оқу үдерісі үшін қажетті барлық функциялары бар бірыңғай онлайн білім беру платформасын шұғыл әзірлеу қажет. Президенттің қатаң ескертуіне Аймағамбетов былай деп жауап берді. Қашықтан оқыту бойынша екі негізгі бағыт бар. Бірінші бағыт ол интернет арқылы оқыту. Интернет арқылы оқыту бойынша бізде арнайы интернет платформалар бар, бірнеше интернет платформа. Жалпы 4390-да бізде екі негізгі интернет платформа болса, осы жазғы уақытта оған тағы да 6 интернет платформа қосылып, бүгінгі күні 8 интернет платформа бар. Қойшы көп болса, қой арам өледінің кебін кемесе болды оқушылар. Себебі платформаларда бейнеконференция, чат жоқ. Мұғаліммен байланысу үшін әлеуметтік желілерді пайдалануға мәжбүр. Дәл солай қиналып отырғандардың бірі Ғалия Байзолдаева. Көп балалы ана. Жетеудің бесеуі мектепте оқиды. Алды 6-ші, кенжесі 1-ші сыныпта. Талдықорғанның сырт жағындағы саяжайда тұрады. Бұл жерде интернет өте баяу істейді. Теле 2 мен итің шығады, дейді ашынған ана. 5 балаға 27-ші мектеп әкімшілігі бір ноутбук берген. Алайда кішкентай балалар шағып тастай ма деп қолданбайды екен. Себебі қолхатпен алған. Үкіметтің дүниесі. Ғаламтор болмаса ноутбуктың қажеті жоқ, дейді Ғалия. Амалсыз телесабақтармен шектеліп отыр. Интернет жоқ бізде. Мұны видеодан 2 сағат мен несі көре алмайды балаларша видеоны. Мұғалімді жіберген видеоны. Мұғалімнің уже айтып отырмын, видео жібермей қойыңыздаршы, көре алмаймыз бәрібір. Не деп? Соның кеше мұғалімге звондап айтып едім. Өзіңіз келіп мектептен бір несін тарифтан үйреніп алыңыз дейді да, сотка арқылы. Ал сотка арқылы үйренгенмен ол ақша шақ келмейді ғой, қайта-қайта тарифқа жетпейді.
Ал енді интернет қостырастып сөйлессек, оны 15 адам болу керек дейді. Біздің дачада линия жоқ екен интернетке. Иә, WhatsApp-пен ғана оқып отыр. Telegram, WhatsApp болды. Басқа ешқандай немен оқып жатқан жоқпыз. А Zoom-ды уже естіп отырмын, ол ешқандай несі. Көмек жоқ, біз басында қосылғанбыз, оны Zoom-ды қосыла алмай қойдық несін. Аша алмай қойдық. Бірде жоғалып кетеді. Көп балалы ана бірінші сыныпқа барған қызын қашықтықтан оқытуға мәжбүр. Себебі балаларын тастап кете алмайды. Вирус жұқтырса, қалған бауырларына таратама деген үрей де бар. Автобус жоқ. Жаяу күнде таңертең балаға да оңай емес былай жүргенше. Содан кейін үйде оқытып отырмын қазір. Жазғызып мұғалім тапсырған чатпен жібереді. Со чат арқылы, WhatsApp арқылы жібереді. Үй тапсырмасын сонымен өзім жазғызып оқытып отырмын. Бес баланың әрқайсына көңіл бөлу, сабағын қадағалау қиын. Үлкендері кішілеріне көмектеседі екен. Бір кезде сабақтың несін түсінбей қаламыз. Ондай кезде ағамнан сұраймын. Мынау қалай есеп, қалай деп сұраймын ағамнан. Ағам маған түсіндіреді, мен өзім жазамын. Мектепке барғанда айтам. Үйде дұрыстап оқи алмайсың, кейде асығып жазасың да қате жіберіп аласың. Интернетпен ығыры шыққан ата-аналардың аманатын арқалап облыстық білім басқармасына келдік. Бөлім басшысы Айжан Маманқызы қордаланған мәселемен таныс болып шықты. Қыркүйектің соңына дейін шешімін табатынын айтты. Қазіргі күні бізде роутерлар сатып алуға ақша бөлініп жатыр. Яғни біз осы аз қамтылған, көбінесе көп балалы, отбасынан шыққан жетім балаларға сол роутерларды таратамыз уақытша. Яғни ол роутерлармен бірге жаңағы сол елді мекенде, сол саяжайда қандай жаңағы мобильді байланыс ұстайды, сол мобильді байланыстың жаңағы сим-картасын берілеміз білім тарифімен бірге. Біз білеміз кейде, мысалы, 5-6 бала мектепте оқиды қашықтықтан, сондықтан тағы да қосымша компьютерлік техника беріледі. Енді оның бәрі, тағы да айта кететін жағдай, оның бәрі уақытша беріледі. Өйткені бұл техниканың бәрі білім беру ұйымдарының балансына алынады. Білім басқармасының өкілі онлайн платформалардың ақауларына қатысты мәселе шешімін тапты. Оны құрастырушы компаниялардың техникалық мамандарымен проблеманы талқыладық. Барлығы жөнделді деп сендірді. Мүмкін ол платформадан да емес. Оның несі мәселесі ол интернет жылдамдығында болып тұр мәселе. Ол тек қана біздің облыста емес, ол қазір бүкіл Қазақстанда болып жатқан жағдай осылай. Министр айтқан 8 платформаның барлығы интернеттің шабандығына байланысты тиімсіз болып тұр делік. Тиімді жолын тауып, рахатын көріп жүргендер де бар. Мәселен, Назарбаев зияткерлік мектебі. Шетелдіктермен тәжірибе алмасып отыратын озық мектеп Microsoft Teams деп аталатын онлайн оқыту платформасымен оқып жатыр. Оның ішіне WhatsApp-тың да Zoom мен BilimLand-тың де функциялары тұтас кіріп кеткен. Оқушылар кесте бойынша белгіленген уақытта сабаққа қатыса алады. Қатысу міндетті. Сабақтардың ұзақтығы 20 минуттан. Бізде 20 минуттан кейін үзіліс болады. Негізгі сабақтар түске дейін аяқталады. Түстен кейін осы Teams платформасында біз жеке консультациялар береміз оқушыларға. Платформаның артықшылығы көп. Мектеп партасында мұғаліммен бетпе-бет отырмасаң да, көгілдір экранның ар жағында оқушылармен дәл сыныптағыдай сабақ өтеміз дейді физика пәнінің мұғалімі. Бүткіл ақпарат қол жетімді балалар үшін, себебі файлға сіз тапсырмаларды алдын ала жүктейсіз. Сонымен қатар барлық пәндер үшін қазақ тілі пәні болсын, физика пәні болсын, бұл жерде тақтасы бар өзінің. Тақтамен қалай жұмыс жасайды. Және бұл жерде мұғалім тақтамен жұмыс жасап жатқан кезде басқаруды оқушыға бере алады. Яғни оқушы өзінің шешімін бұл жерде сол басқаруды өзінің қолына алады да жүзеге асырылады. Мектепте оқушыға борыс татқандай аталмыш платформада виртуалды қалам ұстатып оқушыны тақтаға шығаруға мүмкіндік бар. Сондай ақ ұстаздар оқушылармен үзіліс кезінде денсаулыққа пайдалы жаттығулар жасап отырады екен. Арасында 5-10 минут қоңыраулар да болады, көзге арналған жаттығудың уақыты болады, және де денеге арналған жаттығуды жасайтын арнайы уақыт бар. Пандемия еліміздің осал тұстарын айқындап берді. Біліміміз, инновациямыз, денсаулық сақтау саламыз. Бұрын көтермелеп жүрген мамандықтар екінші қатарға ысылды. Дәрігерлер мен ұстаздар алдыңғы шепке шықты. Президент айтқандай, елімізде бірыңғай платформа іске қосылса,
ұстаздардың да жұмысы жеңілдерет. Әзірге бір ғана жаңалық қуантады. Білім саласындағы басты мәселенің бірі ұстаздар жалақысының аздығы. Мен 2021 жылдың қаңтар айынан бастап, мұғалімдердің еңбек ақысын 25%-ға көбейту жөнінде шешім қабылдадым. Жалақы мөлшері алдағы уақытта да арта береді. Бұл мақсатқа алдағы 3 жылда қосымша 1,2 триллион теңге бөлінеді. Ұстаздар ең көп жалақы алатындардың қатарына еңбек, біліміне және еңбек өтіліне, категорияларына, сағат сандарына байланысты 150 мен 450 мыңның арасында болады. Еңбек кодексі бойынша мұғалімдер 40 сағатқа дейін сабақ жүргізе алады. Бұрын ұстаздар 1,5 штаттан артық емдене алмаса, қазір шектеу жоқ. Екінші категория педагогтың жалақысы 96255 мың болса, 2019 жылдың 1 қаңтарында көбейген жалақы 107467 теңге, 2019 жылдың 1 маусымында көбейген жалақысы 133171 мың теңге және 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап 25%-ға көбейгенде жалақысы 226517 теңгені құрады. Педагог қызметкерлер алдағы үш жылда да олардың жалақысы көбейу жоспарлануда. Және биыл бірінші жыл, сонда үш жыл 25%-ден көбейгенде, төрт жылдың ішінде олардың жалақысы 100%-ға көбейетін болады. Хәкім Абай адамның адамшылдығы жақсы ұстаздан болады деген. Ұстаз жақсы болу үшін оның жағдайы да жақсы болмақ керек.